Ледо көптен бері бейнебаян түсіріп тыңдармандарын жаңа әндермен қуантпады. Бірақ өзі қуанышты. Себебі әнші өткен жексенбіде 18 жасқа толды. Осыған орай өнердегі әріптестерінің басын қосты. Кеш барысында туған күн иесі репертуарындағы әндерін шырқады. Лидо туған күніне достарын кешкі 7-ге шақырғанмен олардың ешқайсысы уақытылы келмеді. Сондықтан тілекті алғаш болып өзі бастады. Өзіме өзім денсаулық тілегім келеді. Өйткені денің сау болса, жақсы көңіл күй өмірге деген позитивті құлшыныс болады. Ал қалғанының барлығы өз ретімен келеді. Кешігіп келушілердің алғашыларының өзі 1,5 сағаттан соң есіктен кіре бастады. Ол Алиев Қапов. Қолына микрофонды ұстай салысымен ақтауға кірісті. Бүгін белгілі бір жағдайларға байланысты көліксіз қалдым. Сондықтан досымды күттім. Айтпақшы ол Лидоның туысқан бауыры Дидар Кәтен. Ол мені алып кеткенше жолда гүл аламын дегенше осындай жағдайлардың әсерінен кешігуге мәжбүр болдым. Осылайша отырыс та басталды. Айтпақшы кеш барысында Лидо ескі әндерін шырқады. Сөйтсек, әзірге жаңа ән жазбапты. Қазір творчестволық ізденісіндемін. Әзірге ештеңе түсіргім келмейді. Өйткені мені жарқ еткізетін ән жоқ. Дегенмен алда дизайнерлік топтамамды ұсынғым келеді, бірақ ол да нақты шешімін таппады. Алдағы уақытта Лидо өзіне керекті әндерін табар деп сенеміз. Осы орайда әншіні аяқ басқан 18 жасымен құттықтаймыз.